Армысыз, асыл достарым! Мен Арман Берікқалиұлы, Арманда Групп компаниясының жетекшісі. Құрметті достар, бүгін 25 тамыз 2023 жыл. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, біздің клиенттеріміздің тауарлары қазір көптеп заказ беруде. Онымен қоса, құрметті достар, біз қазір оптом көп көлемде және де оборудование, станоктар, бір тауарға бренд жасауды өте көптеп жасап жатырмыз. Қарасаңыздар, құрметті достар, мынау алдарыңызда тұрған кейспен, міне, кейс, қараңыздаршы, кейспен бұл косметологияның оборудованиясы. Заводтардың осындай тамаша кейспен салып жіберген. Енді бұны қазір біз осы үлкен складтан Алматы қоймасындағы кіші складқа алып барып, бұны тарататын боламыз және көптеген оптом тауарларды осы жерден бүкіл Қазақстанға таратамыз. Мынаның ішінде қандай тауарлар бар және қандай тауарларға бренд жасап жатырмыз, ол туралы сіздерге алдағы видеода айтатын боламын. Құрметті достар, тікелей заводтан тиімді бағаға тауарлар алғыңыз келсе, оборудование алғыңыз келсе, станок алғыңыз келсе, оптом осылай біздің басқа да клиенттеріміз сияқты жұмыс жасағыларыңыз келсе, пайда тапқыларыңыз келсе, онда Арманда Групп компаниясына хабарласыңыздар, біз сізге көмектесеміз. Арманда Групп жасасын, арманмен алға!